Айнұр, мен жұмыстан енді шықтым. Қазір магазинге кіріп, саған бір тәтті пәтті алам. Екеуміз бір оңашада шай ішпегелі біраз болды ғой енді, білесің ғой. Бүгін бір түнімен екеуміз ше, терлеп тұрып, ыстықтап тұрып, оңашада екеуміз шай ішейікші, жаным. Иә, бірақ шынымен ой, бір шайдан ішейік. Екеуміз біраз болды ғой шай ішпегелі. Жұмыстан келіп, шаршап ұйықтап қала бересің. Күніге жалынамын ғой саған, бірге шай ішейік деп. Болды енді, Айнұр, адамның шатырын кетірмеші. Қазір кез келген жерден шай ішіп қоярмын тағы. Болды, болды, жаным. Қазір үйге звондап, маманы да шақырамын. Біз сағынып қалған шығар. Үшеуміз терлеп тұрып шай ішейік, иә? Мен негізі ондай шайды айтпап едім, по идее. А. Келін болып шай қайнат, шай қайнат, шай қайнат. Қуғыншылар айғайлап.